Армағайын. Қазақ әдебиетіне 90-шы жылдары келген буынның проза саласы бойынша топ алдында көрінетін талантты қаламгер, талғамды публицист Дәурен Қуаттың қаламынан туған қай шығармада оқырманнан өз бағасын алып үлгерген. Біз бүгін сол әңгімелердің арасында түркі әлемі әдебиетшілеріне берілетін Махмұт Қашқари атындағы халықаралық сыйлықталған Мүйіз тарақ әңгімесін мазмұндаймыз. Дәурен Қуаттың Мүйіз тарақ әңгімесін оқи бастағанда көз алдыңа бірден үш қоғамдық формация текшеленіп келіп тұра қалады. Біріне-бірі жымдаса жалғасқан, ымыралас, ықпалдас, бейнеленген кейіпкер өмірлерінің кезеңдері бойынша кестеленіп, өзара келісіп алғандай бірін-бірі алмастыра жүреді. Әуелі осы үш қоғамдық формацияның құбылу кезеңдеріне үңілейік. Біріншісі Мао Цзэдун билеген Қытайдағы мәдениет төңкерісі. Біз Қытай қазақтарының сөзінде зор мәдениет төңкерісі аталып кеткен саяси дүрбелең кезеңін соның құрбаны болып, өмірінің 22 жылын Қытайдағы Такламакан шөлінің тарым түрмесінде өткізген. Халықаралық рақымшылық ұйымы Арождан тұтқыны деп таныған қазақ қаламгері Қажығұмар Шабданұлының өмір жолынан және Қылмыс атты қасіретті романынан білеміз. Қытай Халық Республикасында өткен ғасырдың 20-ші жылдарының аяғында басталып, үш кезеңнен тұрып, 20 жылға жуық уақытқа созылған мәдениет төңкерісі Қытай халқының өмірін түбегейлі өзгертті. Қытайда тұратын аз ұлттар, соның ішінде Қытай қазақтары да бұл төңкерістің шылауынан аман сау қалмады. Дәурен Қуаттың біз сөз етіп отырған мүйіз тарақ әңгімесінен де осы төңкерістің салқыны сезіледі. Бас кейіпкер Рымкеш Кейуана мен оның ағасы Тұрсын Ахметтің өмірін де өзгерткен осы төңкеріс еді. Оны қаламгер әңгімеде былайша береді. Тұрсын Ахмет ағасы жігіттің марғасқасы еді. Жұрт жаппай ашылып сайрап, саясатқа ұрынған, аш арық, алдындағы малды адалдап сойып жей алмайсың. Арғы бетке, яғни советтік Қазақстан жаққа өткен ағайыны туралы аузын ашқан адам қош жүрек атанып түрмеде шірейтін. Сонда да ағасы бұны шекара асырудың амалын тапты. Сондағысы балиғатқа жаңа толған қарындасын 40-қа таяған қырма сақалды жігітке ұзату екен. Қырма сақал бір тоға, өкіметке берешегі жоқ, қылмыс өткермеген жан. Сонысына орай сәбетке өтуіне ауыл жолдас қарсылық танытпапты. Ол өзімен бірге жар етіп жас қызды да ала кетуге қақылы екен. Мұндағы ашылып сайрау деп отырғаны да сол мәдениет төңкерісінде саяси құралдың бірі болған құбылыс. Демократиялық қоғам құруға бет алыс ретінде көрсетіліп, ой мен пікірдің ашықтығына шақырған. Артыншақ сол ашықтықтың нәтижесінде өзгеше ойлайтындардың бәрін қайта жазықты еткен саяси қитұрқылық. Оқырманға және де осы әңгімедегі қайдағы бір мәжүсидің қолаңса сасыған қолтығында кеткенше деген сөйлемдегі мәжүси ұғымы бейтаныс көріну мүмкін. Бұл ұғымды қаламгер контексте отқа табынушылар деген тікелей мағынасында емес, мұсылман емес деген мәнде қолданады. Яғни Тұрсын Ахмет жалғыз қарындасының мұсылман емес адамның жетегінде кеткенше қырмасақал қазақтың қолынан ұстап ата жұртқа жетуін көксеп отыр. Әдетте қырмасақал деп 40-қа таяған жігіт ағасын атаймыз. Ал осы үзіндідегі қос жүрек деген ұғыммен мәдениет төңкерісінде басқа қоғамды аңсайтын адамдарды атаған. Артынша қарындасын ата мекені Қазақ еліне шекара асырып жіберген. Тұрсын Ахмет қос жүрек атанып, қараңғы қапаста құсадан көз жұмады. Екіншісі советтік Қазақстан. Жалпы тарихтан білетініміздей, Қытай қазақтарының ата жұртқа оралуы өткен ғасырдың 60-шы жылдарының басы мен аяғында ерекше қарқын алды. Бұл да сол мәдениет төңкерісінің бір жемісі болды. Ата жұртқа оралған қандастардың басым бөлігі бұрын да кейін де Жетісу жеріне көбірек қоныс тепкенін білеміз. Сол жүлгеден жаңылмай жазушы да өзінің кейіпкері Рымкеш пен
күйеуінің келген жерін, бекіген мекенін ұлықтар күн шапағы Жоңғар Алатауының ал қара көр кішіндарына түйреліп, алтын шаңырақ тауының иығына қона бергендегі жінігіп жетіп келді деп суреттейді. Осы сөйлемдегі жінігіп деген сөзге ерекше назар аударайықшы. Жінігіп дегенде біздің көз алдымызға апыл-ғұпыл асығыс келген құдай қонақтай көрінер адамдардың бейнесі емес, желіккен, екі иығын жұлып жеген, жемдігіне құлдилай құлаған құстай, пиғылы бұзық, пейілі, нас, баса көктей міндетсіне келген адамдардың тобы келіп тұра қалады. Бір сөзбен келуші меймандардың жүріс-тұрысын ғана емес, мінез құлқын да жайып салуды жазушының шеберлігі деп атауымыз керек. Сонымен социализмді ту еткен Советтік Қазақстанның ұлықтар деп жорта ат қойған шолақ белсенділері кейіпкерлеріміз үйіне қалап түседі. Қалап түсетіні ағасы аманаттаған ер Қытай ішінде бойын жасырып қана жүрген жігіттің сұлтаны болып шықты. Ата жұрт баба қонысқа оралған соң түлеп сала берді. Өзі әнші, өзі сері. Аз жылда айналасына жора жолдас үйіріп, жігіттің бостайлағы атанды. Бұлардың үйінен қонақ арылмайтын. Жоғарыдан ұлық атаулы келе қалса, олардай шулатып тобымен осында келетін. Қонақтар келіп, жайғаса тұрсын. Қонағын құдайдай көрмес қазақ бар ма? Ал біз үшінші қоғамға өтейік. Ол тәуелсіз Қазақстан. Бұл жазушының осы әңгімені жазылып отырған тұсы. Ол баста кейуананың күнделікті күйбен тіршілігін суреттеуден басталған әңгіме жазушының бала күнінде туған, ауылында көз алдынан өткен осы оқиғаны еске алуымен аяқталады. Бірақ жазушы жаңа заманның, жаңа қоғамның биігінен көз тастап отырғанда да алдында бейнеленетін екі қоғамдық формацияға баға беруге тырыспайды. Тіпті кейіпкерлердің өзін жақсы мен жаманға бөлмей, адал мен арамға алаламай, тек олардың іс-әрекеттері арқылы оқырманға өзінше ой қорытуға мүмкіндік береді. Характерлерді детальдар арқылы ашады. Адам өмірінің өтуін, жастықтың кекселікке, кекселіктің мысқалдыққа, мысқалдықтың қарттыққа ұласуын, тіпті қоғамдық формациялардың өзгеруін, ұлт өмірінің қысылтаяң шақтарын, адамдардың құрбандыққа баруын, тіпті сатқындық пен әлімжеттілік, зұлымдық пен ашкөздіктің өзін төрт деталь арқылы бізге ашып береді. Оның біріншісі күміс тарақ. Біз күміс тарақ арқылы кейіпкер өмірінің алғашқы кезеңіне, шекараның арғы бетіне, Рымкеш кейуананың қыр гүлінде құлпырған жастық шағына барамыз. Қытай қазақтарының Мао билеген шақтағы өмірінен көз салып тұрамыз. Сол өмірден беріге қарағанда қазақ елі бұрынғы Советтік Қазақстан арғы бет болып саналады. Бұл сәтті жазушы болықсып бойжеткен шағында ағасы Тұрсын Ахметтің сыйға тартқан күміс тарағын ұстап жүретін. Ол да бір заман екен ғой деп тұспалдап береді. Күміс тарақ жастықтың, тазалықтың, адамдарға деген сенімнің, аға мен қарындас арасындағы сүйіспеншіліктің, туған жерге деген махаббаттың белгісі ретінде көрінсе, әңгіме барысында зәлімдіктің, ашкөздіктің, құмарлықтың, шолақ белсенділердің шалағай ойының, советтік жүйенің ескіге шүйлігуінің, ұлттық жат пен архетиптік санаға шабуылдың қара таңбасына айналып шыға келеді. Ол тараққа сүзіле қарап, еш қымсынбастан істеп те көрді. Күміс сосын осындайдағы әдетіне көшіп, ұзақ былдырлады. Артынан майысқақ қазақ сөйледі. Ол да қайдағы бәлені жаудырып, біраз бұрқылдады. Ұққаны мынандай тарақты ұстау қате екен. Түбірімен саяси қате. Бұның түбін тергеп тексеру қажет. Қайдан шыққанын анықтау ләзім. Әйтпесе қиын, өте қиын. Жә, нәшәндік жолдас бір жолға кешірім етеді. Нәшәндік жолдас мейірімді, өте кең адам ғой. Сондықтан ескінің сарқыншағы саналатын тарақтың көзін құртқан абзал. Шай құйып отырған келіншектің күміс тарағы саяси қателік атанып, құрбандыққа осылай шалынып кетеді. Арғы бетте ағасы, бергі бетте тарағы талқыға түсті. Жазушы
алғашқы екі қоғамдық жүйенің коммунистік идеяның ұқсас ойлау жүйесін осылайша көрсетеді. Екінші деталь құлын. Әлгі қонақтардың ішіндегі дөкейі келерден бұрын кісі жібертіп, дастарханға құлын етін қоюды бұйыртқан көрінеді. Қарғамда қазір кеп қалар деп жеті қайырылған дастарханның бүктеуін жаза бергенде сыртқы есік сықыр етіп ашылғандай болды. «Сүрдің үйсін ай!» деді ұлы. «Кәрі шешеңнің етті күн мен желге қақтамай асқан кезін көрдің бе? Жас ет, жасық ет. Осы күнгі келіндер етті сүрлеу дегенді білмейді, білсе де ерінет. Терісінен жаңарылған малдың етін сорғалатқан күй аппаратта тоңазытқышқа тоқта салады. Тоңазытқышта тоңып, үсіген етте дәм бола ма тәйірі? Бүгінгінің кер баққан кесір қатындары несін айтасың, кеселді салып ақ жүр ғой. Соның бірі біздің күлбет келін ет. Апа, атын атамаңызшы кәпірдің. Құтырғаннан құтылған, кетіп тыңғанын кейін құп көрді өз басын. Қойыңызшы, қатын жіберген деген не сұмдық деп, бетімді талай қайырған өзіңіз емес бедіңіз. Біз қайдан білейік. Келінге келін болсаң, жағасыңның керімен, соның жағында болып, сойылын соққандығым сол, жүре түзелер, ойланар деген дәмеді, олай шықпады. Ол ойым әдірем қалды. Рамкеш күйеуі екеуі құлындарды ерекше жақсы көреді. Оның себебі бір перзентке зар болып жүрген қос мұңлықтың қолдан сүт беріп өсірген жетім құлындары бар еді. Жазушы оны «Енді міне сол құлынды жейтін қонақ келе жатыр» деп күрсініске толы сарказммен береді. Осы құлынды қонаққа шалумен кейін қос мұңлықтың жалғыз ұлы құздан ұшып өлуін қатар қойғанда ойымызға Қарабай мен Сарыбайдың маралдың киесі ұрған мезеті еріксіз оралады. Үшінші деталь – орамал. Орамал қазақ ұғымында әйелдің қадыры мен киесі ретінде бейнеленеді. Жазушы оны әйелдің шашы шашылмау керек. Әйелдің шашы жерде шашылып жатса, бұл фәни жалғанды ерте тастап кеткен ұрпағы әр талын жинап, қиналып, жүретін көрінеді деп, сол ұғымға сүйене сөз етеді. Ал келген қонақтар болса, сәбет әйелі ошақтың басынан осығалы қашан. Сізде қысылмай, еркін отырыңыз. Сәбет әйелдері еркін, ашық болу керек. Сол үшін алдымен мына басыңыздағы жаулықты сыпыра салыңызшы. Қытайдағы іріп-шіріген әйелдер болмаса, біздің қазақ сәбет әйелдері бұндайды қазір бұйым көрмейді. Қане жұлып тастаңыз, құрысын дейді. Әйел амалсыз жаулығын сыпырып тастайды. Осы жаулықты сыпыруымен кейін жалғыз ұлының әйелі, яғни келіні керенау шығып, ошақ бұзып, отын тастап, кетіп қалуын қатар қойғанда көп жайдың салдары алғашқы себептерде жататынын аңғарамыз. Жалпы жазушы осындай әр деталь арқылы себеп пен салдарды ашады. Параллельдер пайым тудырады. Төртінші деталь – терек. Жазушы шымнан соғылған үйдің жанында өскен, кезінде баласы тойша неккен жас шыбықтардың қаулап өсіп, кейін алып теректерге айналғанын көрсетеді. Осы теректердің өсуі арқылы өмірдің өтуін бейнелейді. Жас шыбықты жел жығып, я болмаса жапырағын қозылақ жеп кетпесін деп қорейтін ағашы қазір үйдің төбесінен үрей тудыра судырлап тұрады. Осы теректің судыры арқылы жалғыздықтың үрейін сезіндіреді. Әңгіменің өн бойында кейуана жұмыстан келер ұлын тосып, ас даярлап жүреді. Бірақ соның ұлы өмірде жоқ екен. Оның бәрі жай ғана елес, жалғыздықпен құсадан туған елес екені әңгіме соңында ғана ашылады. Тек терезе сыртындағы теректің жалғыз ұлы еккен теректің бұтақтары терезені қаққанда байғұсана ұлым келіп қалды екен деп елегізейді, елеңдейді. Жазушы кейіпкер психологиясын, кезең тынысын, жалғыздық пен кәрілік, құсалы қайғы мен ұмытшақ көңілді дәл суреттеп нақты көрсету үшін әдеби троптарды кеңінен әрі еркін қолданады. Соның бірі кейіптеу, яғни жансыз дүниеге жанды дүниенің
қасиет көшіріп қолданы. Мұны біз ас үйдің бір қабырғасына қапталдаса мінген пеш, кемпір шоқаңдаған қалпы тошалаға сүңгіп кетті де қазан сүйреп қайтты. Сосын шоқаңдай жылжып барып тоқ шаугымды бауынан босатқан. Дәлізге бара жатып қара шелекті қаңғырлатып ерте шықты деген жолдардан анық аңғарамыз. Қабырғаға мінген пеш дегенде оның бір сәтте мысық бейнесіне, сүйрелген қазан дегенде табандап жүрмей қойған қозы мен лақ, тоқ шаугымды бауынан босатты дегенде күшікті босатқандай, қара шелекті ерте шықты дегенде баланы ерте шыққандай әсерде қаламыз. Оның бәрі жалғыздық күйі. Жалғыз кейуананың көңіл дүниесін, оның әрбір затпен адамша сөйлесіп жүруін осы кейіптеу әдісі арқылы шебер берген. Дәурен Қуаттың мүйіз тарақ әңгімесі кісі көңіліне аласапыран күй кештіретін, кейіпкер қайғысы арқылы ұлттық трагедияларға өтетін, бөлшек арқылы бүтінді көрсететін, жаңа қазақ прозасының толық жауап беретін, 10 бет арқылы ондаған жылдар туралы ой тудыратын шығарма. Оқыңыз, ой бөлісіңіз.